Кукареку. Қауіпті ойындар. Үйдің ішінде ойнаған қауіпсіз. Қалағанша ойнай аламыз. Шкафты өзіңе қарай тартпа, үстіңе құлап кетеді. Бұл өте қауіпті. Терезеге шықпа, байқамай жерге құлап кетесің. Газдың бұрандасымен ойнаушы болма, уланып қаласың, немесе ішіндегі улы газ жарылып кетеді. Кір жуғыштың ішіне кіріп ойнама, есігі жабылып қалса, ішінен аша алмай қаласың. Электр құрылғыларымен ойнама, ток ұрады, қолың күйіп қалады. Енді осындай қауіпті заттармен ойнамаймыз. Парақшамызға жазылыңдар, балалар.